Түркияның Ыстамбұл, Анкара қалаларында АҚШ президенті Дональд Трамптың таяу шығыс жоспарына қарсы шерулер өтті. Оларға жүздеген адам қатысты. Осыған байланысты жергілікті полицейлер қауіпсіздік шараларын күшейткен. Трамп жоспарына сәйкес Иерусалим бөлшектенбей Израильдің астанасы болуы тиіс. Ал болашақ Палестина мемлекетіне шығыс Иерусалимнің шеткер ауданы ғана берілмек. Бірақ сол жердегі қасиетті орындарда Израильдің бақылауында қалады. Мұнымен қоса Вашингтон батыс жағалаудағы жауланған территорияларға заңсыз салынған еврей қоныстарында Израильге тиесілі деп мойындауға дайын. Ыстамбұл көшесіне шыққан демонстранттардың бірінің ойынша, Трамп Израильді сонша жақсы көрсе, оған Америкадан жер беруі керек.